Достар, ассалаумағалейкум! Хайлюкс автокөлігіне екінші кілт қосып берген болатынбыз. Мынау екі кнопкалы өзінің оригиналды кілт, ал екінші кілті бізде дәл осындай, бірақ енді багажник жоқ, өкінішке орай. Көлікті басып көреміз. Жаптық, ашамыз, аштық. Енді екі кілтпен көлікті от алдырып көреміз. От ала ма, от алмай ма, соны көрейік. Бісміллә. Бірінші мына жасалған жаңа кілтімізді істеп көрейік. Сцепление. Кішкене жасалды бұл, міне, жасалған болатын. Ал екіншісі бұл оригинал өзінікі. Оригиналмен де қызып тұр. Осылай, міне, екі көлік, екі кілт бір көлікке. Біреу жоғалған жағдайда екіншісі табылып, істелініп қалады. Себебі жоғалып кеткен кілт әр уақытта екі есе, үш есе қымбат болады. Жасатып алсаңыз, әрі арзан, әрі тез болып шығады. Хабарласыңдар, достар, күтем.